Ерболға, міне, серебряный кнопкаға заказ бердік. Ерболда қазір қанша? 148 мың подписчик, иә? Да, 148 мың подписчик. 148 мың подписчик уже. Қазір сендерге табысын көрсететін боламын Ерболдың және Әсияның. Бұлар менен где-то осыдан 2 ай бұрын менен курс алған 500 мыңға. 500 мыңға курс алды и қазір суммарный табыстары 250 мың теңгеден асып кетті. Где-то 5 күннің ішінде екеуінің каналын қосқанда 250 мың теңгеден асып кетті. Ерболда 120, Әсияда где-то 130 мың теңге, иә, 5 күннің ішінде 141 мың, иә. Ал қазір сендерге Әсия мен Ерболдың табысын көрсететін боламын. Мына бірінші Ерболдан бастайық. Так. Ерболға где-то бір Творческая 6 күн бұрын монетизация қосты, иә, 7 күн бұрын ба? Нет, монету включили. А, да, 2 күн басында. Иә, екі иә, күні задержка нетілмейді, болды да, 2 күн. 6 күн бұрын. 6 күн бұрын монетизация қосты. И қазір Әсия, кімнің, Ерболдың табысын көрсетейік, иә. А, міне, в общем, міне, достар, міне, 125 мың теңге тапты. Міне, достар, Ербол 125 мың теңге тапты. Қазір мына жерге келсек, қараңдар, бір күнде, міне, в пике 46 мың теңге тапқан, одан кейін 28 мың, қазір 19 мың. Ну, вообще, қазір стабильно 20 мың теңге тауып жүр. Ну, в целом 125 мың теңге. Қазір, міне, көрейікші даже, міне, точно 23, 24, 25, 26, 27, бір, бір, екі, үш, төрт, 5 күн екен, иә. Вот здесь еще есть. Иә, оны көрдім. Достар, 5 күнде, 5 күнде 125 мың теңге тапты Ербол. Міне, осындай нәтиже, өте мықты нәтиже, молодец. Ал енді қазір Әсияның несін көрейік. Қараңдар, достар, мынау Әсиянікі уже, жаңағы Ерболдікі ғой, мынау Әсиянікі. Қараңдар, міне, 141 мың теңге тапты. Бір күн, 2 күн, 3 күн, 4 күн, 5 күн, 6 күн. Міне, 6 күнде Әсия 141 мың теңге тапты, достар. Міне, бір күнде, бірінші күні 13 мың теңге. Осыны, 13 мың теңгені көріп, кофейнде отырып қуанғанбыз, бірінші табысы деп. Одан кейін 24 мың теңге түсті и одан кейін 26 мың в пике. Қазір сол, міне, 19 мың, 19, 19 мың, 19 мың, 19 мың, 20 мың теңге. В общем, міне, Әсия 6 күнде 141 мың теңге тапты. И то мына жерде, в общем, білесіңдер ғой, обновление 2 дня, мына жерде задержка за 2 дня. Мына жерде қазір доход 27 октябрьді көрсетіп тұр, а бүгін 29 октябрь уже. Сол, достар, 141 мың және 120 мың. 125. 125 мың, в общем, 255 мың теңге ғой, иә. Мінекей, достар, 255 мың теңге. В общем, былай айтқанда, 6 күнде 255, 5 күн, 6 күн. 266 мың. Иә, 266 мың теңге тапты, достар. Міне, менен курс алды, уже сол курстың жартысын уже ақтап алды, 6 күннің ішінде ақтап алды. Достар, курс алған 2 ай болды, каналдарын бастағанына саған бір жарым ай. 1,5 ай болды, Әсияға 3 апта болды, иә. 3 апта. Әсияға 3-ақ апта. Міне, осындай керемет жетістік, мен сендер үшін өте қуаныштымын. Қазір мен кішкене не энергично сөйлеп тұрғаным, міне, түнгі сағат уже 2 болып қалды, сондықтан өздерің түсінесіңдер. Ал шынымен біз қатты, қазір өте қатты қуанып тұрмыз, тем более серебряный кнопкаға запрос жібердік. Әсияда қазір 77 мың ба? 77 мың. 77 мың, 77 мың подписчик Әсияда, иә, жазуда. Достар, міне, Әсияда 77 718 подписчик қазір, 72 мың подписчик қосылды, 141 мың теңге табыс, 210 мың, о, осыған қарап, 32,5 миллион просмотр, міне, за 28 дней деп тұр мына жерде. В общем, міне, осылай. Ал Ербол шәкіртім, болашақ миллионер, скоро золотой кнопканың иегері болады, иншалла. Әмин. Ербол, енді кішкене қысқаша жаңағы айтып жіберсең, осы менен курс алғаннан кейін вообще жаңағы осы 1,5 ай бұрын осы жерде кездескеннен кейін, осы жерде қазір қайтадан кездесіп отырмыз. Сол уақытта жаңағы менен алған обучение, менен алған жаңағы мотивация, энергия, вообще сол жайлы маған кішкене қысқаша айтып жіберсең, обучение жайлы. Обучение жайлы өте күшті болды. Курс алдық, осы жерде вот 1,5 ай бұрын отырдық, обсуждали, қандай ниша таңдаймыз деп. Мысалы, сол 1,5 ай бұрын нишаны таңдап бастадық уже. Қазір Иә, жемісін көріп жатырмыз. Уже Машалла. Оплатаға кетті. Менде уже бесінші күн, Әсияда алтыншы күн. Главное, Шаршап жатсақ довольны, да. та довольны, самое главное, иә. Саған рахмет. Ой, отлично, красавчик. Да. Молодец, осындай шәкірттерім болғанына өте ризамын. Енді Әсияға бір екі ауыз сөз. Жаман болып. Жоқ, нормально, сен өте әдемісің, Әсия, уайымдама. Ал Әсия, просто обучение жайлы, обучение жайлы, ойбай, бісміллә. Осы 1,5 айдай болды обучение, осы процесс вообще қалай болды, ұнады ма? Обучениенің жаңағы несі қалай болды вообще? Жалпы айтып кетсек, қалай болды обучение? Иә, обучениенің арқасында Обучение нің арқасында біз осындай дәрежеге тез уақытта жетіп отырмыз. Рахмет саған үлкен. Енді жаңағы өзіміздің еңбегіміздің жемісін енді көріп жатырмыз. Осы жерде осының бәрі ну, обсуждалось вот за столом, сенімен бірге ровно осы бір жарым ай бұрын отырдық. Енді соның жемісін көріп отырмыз. Скоро мен тоже Ерболдың артынан серебряный кнопка бұйырса 77 мың алатын боламын. Подписчик. Иә. Примерно бір аптадан 100 мың подписчик, тоже серебряный кнопкаға запрос жібереміз. Сосын, иә. Да, Қазір, не будем кстати, останавливаться. Ты дал прям очень нам хорошую мотивацию. Сол кезде, я помню, да, давай, ну, поддержал бы, когда вот нишу предложили. Прям жанып, жанып жүрдік қой біз. Да, ты прям очень сильно замотивировал нас, и благодаря этому мы вот всего Құдайға этого шүкір, иә. добились. Рахмет. Совместный усилия, иншалла, құдайға шүкір. Енді бар ғой, Әсия қазір енді өзінің қазіргі официально өзінің жұмыс істеп жүрген жаңағы жұмысы бар, и уже осындай табысқа шыққаннан кейін Әсия уже қазір өзінің жұмысынан в общем, шығып кетейін деп уже ойлап жүр, иә? Иә. Сол, в общем, бұл настолько, мына YouTube деген настолько мощный бизнес, что қазір міне адамдар уже өздерінің жұмыстарын тастап, 500 мың теңге алатын жұмыстарын тастап, осы Ютубқа по полной программе көшейін деп жатыр. Это много о чем говорит. В общем, сол сендер үшін өте қуаныштымын. Давайте, команда, біз Рахмет. Командамыз бай ютубер. Егер де сен де осылай Ютубтан табыс тауып үйренгің келсе, онда, пожалуйста, маған Инстаграмға жаз және де менің стористарымды қарап отыр. Жақында мен осы курсыма доступ ашамын. Сол кезде менің курсыма қатысып, білім алып, сол білімді қолданып, осындай жетістіктерге, табысқа шығуға болады. Сондықтан Инстаграмға кір, қадағалап отыр, маған подписка жасап қой. Давай.